Аға мында деген қиямет туралы көп әңгіме айтқан жаңағы комментарийда қияметтен тек адам ғана құтқара алады дейді қайдағы там аблязов те е елбасы да құтқара алмайды тек адам құдай ғана құтқара алады қияметтен деген осы міне бұл осы осындай бір пиғылменен қазір халықты аздыру халықты мына мәңгіттену саясаты осы масхабтан тұрады да қиаметтен, қиаметтен, қиаметтен тек қана мына алладан сұрайсың алла ғана құтқарады егер тағдыр жамандыққа түссе ол саған алла осылай жазыпқан сен солай жүре беру керек деген ал құранда айтқан ә, шіркеулерді мешіттерді алла бір бірің арқылы құтқарады деген бақара сүресінде міне шіркеулер мен мешіттерді алла бір бірің арқылы құтқарады деген бір бірің арқылы деген міне алла ғын, алла құран қорғайды қана бір бірің арқылы қорғайды мінекей сондықтан тағы айтқан адамды мен не үшін жараттым деген жер бетіндегі орынбасар қылу үшін деген ол бәріміз бірдейміз қияметтен құтқардық қияметтен енді алла тағала сені келіп қолынан жетелеп алып құтқармайды ешқашан да алла тағала сені барып сені бір жамандықтанадан сені барып сені алла тағала ешқашан да сені оны жамандық жаратып қойған солай түсіріп қойған сен ал, сені жаман қылған алла емес сені кедей қылған алла емес алла жақсылық бәрін көрсетіп қойды бұл қиямет қайымға дейінгі өміріміздің бәрі жазылып сызылып тағдыр беріліп қойған мінекей ерік адам өзіне беріп қойған қалай не істеуің керек жамандықты жасауың керек па жақсылықты жасауың керек па yeah. сондықтан енді алла тағала оны құранда тағы да айтып тұр ғой мен сендердің араларыңнан ә, таңдаймын деген елшіні таңдап соған айтқызамын деген енді қара нұ оны тағы мысалы нұқ пайғамбар тоғыз ә, елу жыл өмір сүрген екен оның қанша жылын айтты жердің бетін суалады құтқарыңдар осындай дайындалыңдар мыналарыңды доғарыңдар дегенде оныға бір шамалы шамалған адам тыңдап кемеге мінді ол рас қайналды ғой сона адамзат келіпті сол рас қайналды сол сияқты тағы қандай не болған жүніс пайғамбарға а, неге кит жұтып кетіп жапон яыне апарып тастаған сол жерде ниневи деген қала болған сол кезде қала болған кезде соған неге жүніс пайғамбар уақи келіпті мына қаланы үш күннен кейін жер сілкініп жердің астына түседі сен қалаға айт деп сосын ол қаланы аралап жүр айқайлаған ғой құтқарыңдар үш күннен кейін жер сілкінеді опат болайын деп соны анау тұрған патша естіпті сосын анау кім деген осында киттің аузынан шыққан адам деген ғой ол ана киелі адам бекер айтпайды деп ол алыпты алып, жаман киім киіп алып күлге отырып халықтың бәрін жиналып бұл сендерді бүлдірген менмін мойындаған мойындап жүріңдер деп сол тауда иә мойындаған сөйтіп таудағы бір әулие әмби ма сондай бір киелі жер бар екен сол жерге бар, бар халық құрбандық салып, мінәжат еткен алладан сұраған алла бізді қаламызды құтты қирата көрме деп Сонан кейін ол қала қирамай қалған сөйтсе жүніс пайғамбарымыз ренжіпті о алла тағала ол қалай сонда маған хабарла деді мен хабарладым енді жер сілкінген жоқ мен масқара болдым халыққа дегенде мен жұрттың бетіне енді қалай қараймын дегеін ғой сол кезде таңертең тұрса есіктің алдында ағаш шығып тұрған қуанып кетті соған суарып соны күтіп жүрген кезде бір уақыттарда ана ағаш солып қалады сосын ренжіпті ол мына ағаш ту өліп қалды ау мынау деп ті шығып тұр еді деп сол кезде тағы бар сен ана ағаштың шыққанын көрдің ғой соған қуандың ғой көкке енді соны өліп өлгенін сен қандай қиналдың деп бір ағаштың депті ал енді жүз мың халық өлсе не болар еді депті да міне осындай жағдай ғой осындай жағдай қазір соны көріпкелдерге айтқызып жатыр соны айтқызып жатыр осы заман мінекей біздер жазып жатырмыз ал осы төрт жыл бойы өзінде арасында қатыстың төрт жыл бойы қазақ жерінде қандай апаттар болады қандай су апаты болады алдын ала айтып отырдық қандай ауа райы болады қандай сынақтар болады осының бәрін айтып келе жатырмын енді о бір бірімізді құтқар иә енді осы енді жол жазбасын оқыған адам ақылды адам ата жолжоас осыдан он жыл бұрынғы 2018 мың он сегізінші жылы осындай болады деген жазулар тұр да соны оқығаннан кейін түсінбейді ма енді құдай соны айтқызып жатыр ғой бізгеата жол енді қара білмейді енді қара білмесе қазір біздің алдымыздан жүздеген адамдар өтіп ауру айтқан біреу өледі деген біреуі осындай тағдырдың алдынан енді болмайды адам болмайды деген да енді соны біздерге келеді ізденіп ізденіп келгеннен кейін біз құдайдан сұраймыз ғой соны алла тағала бұны құтқарып, қандай алла тағала сұрағанда яғни құраннан сұрайсыз енді бұл жерде сұрақ, сұрақ сұрақ дұрыс емес та бұл кәдімгі сен өзің өзің деңгейіңде емес сен ана балдардың деңгейінде сұрап жатрсың да мына әр нәрсені қазір енді түсіндіру үшін де ең болмаса соған жақындау керек та соны білу керек соған жақындау керек ол халге кіру керек менді ален мен айтып отқаным қазір халден хабар беріп отырмын да ол халді адам тілімен жеткізсе мәскүр жүсіп айтқан кезде хал деген болады ол ертегі сияқты оны тілменен бөйткені қалай дейді да ана жастарға енді бүгінгі білімге ол бейнеленбейді бүгінгі бүгін, бүгінгі білімг ол үшін не істеу керек ол үшін сол осы мені түсінуші адамдар әуелі мына жоғарыға шығу керек абай шәкәрімд түсіну керек өздері абай шәкәрім мәшһүр жүсіповті тікелей түсінсе солардың қалыны кірсе тазауқ кірсе ол кезде әңгімеміз оңай қазір мен осы ата жолында жүргендерін кез келгеніне түсіндірсем олар деген рахаттанып тұрып тыңдайды ал енді мен қазір ана балаға қалай түсіндірем, ол привор емес ол ешқандай бір кәмға радио қабылдағыш емес бір жиілік мынандай частотамен жұмыс істейді деген ол міне санаға салат мінекей санаға салат. оның өзінің бір амалдары бар сен намаз не оқисың бойөріс тазарту бой өріс тазару бір екіншіден тағы намаз сол хабар ал үшін оқылу керек өйткені құранда тұр зікірия пайғамбар құжырада тұрған кезде алла тағаладан сұрады алладан ей алла мен жасым келді мен ойымы, менің ұрпағымды жалғастыратын ұл болмады маған ұрпақ бер мен туысыма бер деп сұраған сөйтсе періштелер түсті дейді да оған періштелер қайда үн келді періште деген үн періште деген үн болып келеді селде уақи келді саған енді ол санаға салды саған енді бала беріледі деген сонда айтты дейді мен қалай мен сүйегім қаусап тұр кемпірім кәрі ол бала туа алмайды деген кезде оның онда деп сен онда үш күн мылқау болып қаласың міне деп алланың белгісі деп міне көрдің ба сонда сонда үш күн жұртпен ымдасып сөйлескен кезде бар тәубе келген екен шында маған уақи келген екен деп енді мына балдарға түсіндіру үшін мұың тәсілі бар егер шын саған қалай ол келмейді десе онда құдай оған сынақ жібереді міне былай болады дейді А, көп солай түсінеді да сосын барып түсінеді шынында аха ойпырмай мен айболатқа қарсы шығып едім шынымен құдайым менің жазамды бер деп ақыл түсу керек қой нүшін ақыл түсу керек енді ақыл, ақыл жоқ адамға қазір біз ана уақи былай келеді былай салады деген оның бәрі ақымақтық та оны түсіндіре алмаймын мен алмай. оны мен үйрете аламын егер де шын соны кім меңгергісі келсе мысалы елбасы назарбаевтан бастап осы қалай келеді ол мүмкін емес дейтін болса философтар құдай иә қадай қалай келеді, ол мүмкін емес дейсе, мына отырған мына біздің бас имам бартын солар адамдарын тағайындасын арасынан мінекей келсін келсін сосын біз дайындайық ол екі ай ма үш ай сосын солар айтсын да міне солар айтсын мынандай деп тұр деп ең болмаса ел биліктен осындай тағайындасын сосын енді мына мүмкін емес мұна мына медик ғұлама ғалыммын дегендердің арасынан дайындасын адамдан. он шақты адамдарын дайындасын біз дайындайық біз көрсетейік олардың таппаған кәдімгі емдей алмай жүрген онкология бүкіл нені емдеуге болатын сол он шақты адам көрсетсін шында болады екен деген, деген. ол бәрі тәжірибеге байланысты өйткені оның сөзбен айтқаны оның бәрі әншейін ешкім түсінбейді біз тәжірибемен көрсете аламыз жақсы енді сол анау мынау құдайдан қабар қалай кіреді деген ған, ған, сол пенделерге оған былай қылуға болады сен ғым, мен танымаймын мысалы соны хабар алатындар мына біздің ақбу сыңқарларымыз танымайды олар аты жөнін туған күнін туған күнін жазсын берсін болды басқа ештеңені құдайдың хабары егер соны құдайдың көріп тұрғаны құдайдың расығ ол сен ішкі дүниесінен оның ауруын оның қандай қателігін оның тағдырынан хабар береді жындар адамның тағдырынан хабар бере алмайды міне адамның көлеңкесінен ғана хабар береді өткенінен өткен шағынан болашағынан да жындар хабар алмайды міне қателік неден болып тұр мына болашақтан жындар хабар береді деп мына елді алдады аруақ қана қабар бере алады сен алда не күтіп тұрғаныңнан әруақ қана егерде енді қара егерде адам баласына болашақтан сен мынадан тыйыл мынаны былай қыл деп сонан қабар келмесе ол адам бәрібір азапқа түседі ол адам бақытқа жете алмайды бақытқа жету үшін адам болашақтан қабар болу керек сен егерде баратын жеріңе қазір осы астанадан шығасын қарағандыға баруың керек сол қарағанда бару үшін ертең сенің соны күні бұрын болжамайтын болсаң болжамайтын болсаң мен қарағандыға барам мына жерден түстенем мына жерде жоспар. Де, жоспар құрмайтын болсаң сен қарағанды емес сен басқа жаққа павлодарға жаққа кетіп қалуың мүмкін да е бір жоспар болу керек жоспар болу көйткен, керек өйткені білуің керек ертең сен қайда қалай қандай жолмен жүресің қай жерден тамақ ішесің қай жерге баратын дегенді сонда мына болашақтан хабар деген сен қандай алдыңда рухани аз қаласың қандай алдыңда сынақ тұр қалай айналып өтесің мінекей осыны айтады міне бұл бұны жындар оны да, ібіліс те оны ешқандай хабар бере алмайды алда тұрған өйткені оларға оны жазбаған болашақты болашақты тек әруақтар бізге көрсетеді оны құдайдан алып көрсетеді құдай арқылы құдай арқылы мінекей аруақтар техни тілмен айтқанда енді құрал емес па құдай енді қара енді қара, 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 енді қара сенің қазір қолың бар аяғың бар көзің бар жаның бар осылардың бәрі қарап бір бір айболат деген ұғымға сыйып тұр да айболаттың бірақ егерде жан құдайдікі қазір сен мен, сен жиман жан менікі деп жүрсің пайдаланып жүрсің да өзің Е, ол қой. ғой Ең, сенің көру есті ойлау қабыла құдірет қазір сен соны ажыратып сен соқыр мылқау болып қаласың да құдайдікі ғой енді бірақ енді біз енді сол енді мынау осы мына құдай сені айболаттан құдай көріп тұр құдай сөйлеп тұр деп айта алмаймыз ғой бірақ соны істетіп тұрған құдай ғой қарашы міне біздің ақылымыз жетпейтін сонда да мінекей сондықтан енді әруақ деген құдайдың көзі қолы оның барлығ орындаушысы ғой құдай орындаушы. құдайдың орындаушысы орындаушы, орындаушы. орындаушы яғни ол не құдайдың қолы әруақ құдайдың қолы алла тағаланың қолы әруақ мінекей келесі сұраққа көшкім келіп отыр жаңағы он алтыншы желтоқсанда аблязов көтеріліске шақырып жатыр сол туралы айтып кетсек сол дұрыс па құдай нағыл дейді енді осы ен, ен жерде мындай тұр біз қазақ халқы қазір ә, нені ойласақ та бір ә, бір жоспарласақ та біз ең бірінші дұрыс па аблязовтұра тұр ең бірінші осындай сұрақты қоймас үшін осындайды меңгеру үшін біз құдайшылдық туралы білуіміз керек та егерде құдай қаламаса қазақта құдайсыз құрай сынбайды дейді құдай қаламаса сенің қандай ісіңнің бәрі оның бәрі бақытсыздық пен жамандықпен аяқталады ол жүз пайыз мінекей күні енді жұрттан біз билікті ауыстыруымыз керек көшеге біз қазір осыны дүниені арттыратын болсақ әр қайсын осы халықтың бәрі керемет осы дүниемен жүретін болса біз сонда біз бақытты елге айналамыз деп отыр бұл құдай егерде сол айтып жүрген адамдарды құдай қаламайтын болса құдай мені бақытсыз қылатын болса маған жүз жерден мен миллиардтаған ақшам бола берейін мен бақытсызбмын енді соң мысал қойып отыр ғой біздің қазақ халқында ең бай адамыз кім Нұрсултан назарбаев оның бәрі мойындай, де мойындайды иә енді Нұрсултан назарбев сол ақшасыменен бақытты болып отыр ма нәрсе бақытсыз, бақытсыз өйткені неге жылдық құдасынан ажырады Күйі баласын анандай болып не кетті қызы жесір қалып ананың бәрі тағырда тұрған карма ғой ертең ол ертең анау бар балдарына қайталанады бәрі айналып келгенде ол қайталанады тағдырдағы жүк енді тұқым құрды тұр енді сенің сенің болашақ қазір сен өлесің мейлі патша бол сен кедей бол сенің бұл жердегі жер бетіндегі байлығың ұрпағың ғой Сен ұрпағың тағдырын сен быт шыт қылып өзгертіп кететін болсаң ұрпағың ертең сенің мына жамандығын қайталайтын болсаң онан не пайда сенің Сен бай болғаның сен алтын сарай күміссің енді тағы мынандай жағдай болып жатыр осының енді аруақтар хабар берді әруақтар қарсы тұрады бұл желтоқсанда ешқандай көтеріс болмайды енді соған қандай бір сынақ түседі бір яғни қолдамайды қолдамайды сынақ түседі көшеге шығып өйтіп дүниеменен төбелесемін дегендердің абай болсын деп айту керек та құдай ешкімді лағнеттемейді құдай лағнет жаратып қойды сен өзің ата дәстүріңнен бір қадам былай шықтың да құдайдың лағнетіне жолығасың сен өзіңнің мынау мынау ә, адамдық адамдықтан бір қадам басқа шықтың ба құдайдың лағнетіне жалған. оның өзің орындаушылары бар сондықтан қазір енді сен осы я деніңге келмейді я сенің дәстүріңге келмейді я сенің құдайдан келіп атқан хабарға келмейтін соның бәріне қарсы шығып енді соны құдай қолдайма дегенде дегенді да, ол құдай лағынеттейді оны қолдамайды міне бұляни ол жерде жын пайда болады қазір әр... сола. ә, енді солардыңөлтіреді ол ол өлтірткізбейді солардың бәрін алад ештеме де істеткізбейді солардың бәрін жеке жеке алла азап береді да оны бірақ олар ойламайды мен кеше мен желтоқсан деп жаңаөзен деп жұрт осы дінге құдайдың хабарына қарсымы ата жолына қарсыы кеше соны қарғадым мазақ қылдым анау осы айболат тоқбергендерді боқтап едім сона мынандай болды демейді ол ертең әртүрлі бәле жалаға ұшыраған кезде ол аны басқа біреуден көреді иә ол ол экологиядан көреді я, я жеген тамақтан көреді құдай бірақ қарық сала береді ғой кімге азап беремін десем бар есікті ашып қоямын деген еркіндік беріп қоямын ойыңа келген істе бірақ сол азаққа өзіңді душар деген. күш бар жерде ақыл жоқ ақыл жоқ жерде құдай жоқ соны абай атамыз айтқан ақыл қайраттан аспаса басыңа жамандық келеді деген де мінекей ақыл қайраттан аспаса бізде қазір қазақ халқында қайраттымыз білім бар күш бар бізде бәрі бар бірақ бізде бірақ нәрсе жетіспейді біздің елбасымыздан бастап ақыл жетіспейді міне кеше елбасының сол қаншам айтылды зияткерлік мектеп ашықты зияткер деген сөзді құдайдан хабармен айтып отыр мен сонымен бес алты жыл боры көрсе назарбаев зияткер деп айтпаңдар зияткер деген арсыз деген сөздеген деген, соны кеше елбасымыз арсыздар мектебін ашып тастады қазақ халқында міне құдай соны құранда айтқан алла адастырған адамды тура жолға са салушы емес деген міне сонда сол елбасымыздың өзі зияткер арсыз деген сөзді ана жүрегіне қабылдай алмай соны арсыздар мектебін ашыптұ рас солай болып тұр ғой қазіргі отырған біздің барлық қосындай ана, мектептеріміздің бәрі арсыздар мектебі өйткені Қаса. онда ар ұят деген, деген тәлім тәрбие деген жоқ онда тек қана үш тілді үйрету бар тек қана осы да сендер ақша санап осына өндіріс соған бір мына жаңағы жындылар дайындау яғни айтқанда